Мақпалдың сюжетінен соң ақылдысын құрт жеп қойған әнші, ақын, композитор сымақтарға ескіріп, өнер кештеріне тек көрермен боп келеді деп сенейік. Мағжан Жұмабаев уағында алты алаштың баласы бас қосса төр мұғалімдікі деген екен. Бас қосуын қостық-ау, бірақ төрді ұстазға бердік деуге аузым бармайды. Әсіресе өнер саласында ондай олақтық көп. Сахнада аузына келгенін оттап, бұқараны боқтап тастағандарды да көз көрді. Қарны ашып, қадыр қашқан ағайын бұрын өнерпаздың еркелігін көтереді дегенді көп естушек. Бірақ киелі сахнаның киесін кетіріп, аузына келгенді құса салу еркелік емес, есерлік. Кімнің қандай әдепсіздікке барғанын сюжетте саусақпен нұқып көрсетеміз қазір. Бастысы, былапты сөз айтатындарға бұғалық салынғаны қуантады. Мәдениет және спорт министрінің өзі мұрындық болып қабылданған заңда сахнада тырнақшаның ішінде концерт қоятындарға да заң қатал. Кешегі Әміре мен Жаяу Мұсаның, Қали мен Майраның, Мәди мен Кененнің, Құрманғазы мен Динаның саф алтын мұрасын құлағына сіңірбегендерден киелі сахнаның киесін сыйлауды талап ету ақылға қонымсыз көрінуі мүмкін. Бірақ қарақұрым халықтың алдына шыққан екенсің, қаласа хан түйесін соятын бұқараның базынасына қалмау басты міндет. Ғабит Мүсіреповтің қызық емес пе, көзіңе көрінбейтін, қолға ұстауға келмейтін ән мен өлең ғасырлар бойы ел ойында қордалана беріпті, оята беріпті, сергіте беріпті дегені бар. Бұрын солай еді, бүгін киелі өнердің киесін қашырып, сахнада ақылынан алжаса жаздап, ағайынға ақырғандарды Азамат Бейбітұлы сөзбен сырмақтай бір сілкіп алды. Ендеше көрейік. Сахнаның иесі болмаса да киесі бар. Сол себепті қазақ қашаннан сахнаны қастерлеген. Сахна өнерге жан, талантқа шабыт беретін орын. Сахна өнердің ең биік мінбері. Бірақ кейін кездері сол сахнаның сиқын құртып жүргендер көбейді. Ішімдік ішіп, мас күйінде сахнада тырнақшаның ішінде өнер көрсететін әріптестер бар. Ел өз көзімен көріп біліп жүр. Халық кешірімді ғой, бірақ содан сабақ алып жатқандар болса игі. Елімізге танымал әншілердің бірі Дильназ Ахмадиева 2016 жылы отандық телеарналардың бірінде ішімдік туралы айтып сұхбат берген екен. Кей бұл пікірі барлық сайттарда самсап кетті. Ішімдік көңіл күйді көтереді. Сахнада өнер көрсетпес бұрын көңіліңді көтеру үшін алкоголь ішуге болады. Бірақ орнымен, өйткені көп ішіп қойсаң көрермендердің көңіл күйі құртылады. Аз мөлшерде ішімдік ішкен жақсы. Жақсы жаманы халық таразылай жатар, бірақ сахнаның төрінде бейәдеп сөз айтып, балағаттап, ерсі іс-әрекеттер жасайтын жұлдыздар бар. Мұны Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі де растап отыр. Мас күйінде дөрекі сөйлеу сахнадан жаңағы неше түрлі агитациялық сөздер айту ол жаппай көрініс табуда елімізде. Министрлік бәрін көріп біліп отыр, бірақ қысқа жіп күрмеуге келместің кебі. Көшеде ішімдік ішкен адам мен сахнада ішімдік ішкен адамға заңда жауапкершілікке тарту тетігі де бір. Ал салыстырсаң екеуі жер мен көкте емес пе? Мас күйінде жүрмеу, дөрекі сөздер айтпау, нормативтік емес сөздер айтпау әкімшілік кодексте қарастырылған. Арнайы бір біздің нормамызға арнап, біз нормалар қарастырған жоқпыз. Өнер халық үшін керек. Өнерді бағалайтын да, саралайтын да халық. Сол себепті адамдардың ой-пікірін білу үшін кездейсоқ кезіккен жандарға сұрақ қойдық. Біздің әртіс-әншілер сахна мәдениетін қалай сақтап жүр? Жақсы концерттерге барамын. Розар Қожаға бардым. Жақсы-жақсыздар. Жастарап көп бармаймын. Жоқ, мен оларды қарап отқан жоқпын. Қызық жоқ. Сахна мәдениеті бізде ғана емес, көршілерімізде де ақсап тұр. Кей елдерде ахуал тіпті насырға шауып, салдары нашарлаған сияқты. Бұрын кеңес үкіметі кезінде сахна мәдениетін барлығы бірдей сақтайтын, өйткені мәдениетсіздік үшін бірден шеттетілетін. Қазір керісінше, сахна мәдениеті жайына қалды. Оны елеп жатқан ешкім жоқ. Белгілі бір шектеулерде стандартта жоқ. Сондықтан осындай жағдайға жеттік. Бірақ бәрімізге араққа сылқия тойып алып, көлік қаққан Ефремовтің оқиғасы сабақ болар. Дегенмен Қазақстанда сахнада мәдениет, тәртіп түгел құрып кетті дегеннен аулақпыз. Өнердің өнегесін өрістетіп, талантын тағылыммен тоғыстырып, сахнаның киесін сақтап жүрген азаматтарымыз да бар. Мәдениетсіздікке бармай, өзінің жолымен жүрген өнер адамдары әлде баршылық, олар ұзаққа барады, тұра береді. Ал жаңағы мәдениетсіздік жасап, өзімен өзі әйтеуір қазіргі тілмен айтқанда хайп дей ма, хайп қуып жүрген азаматтар, олар сол өзі хайп болып бітеді ғой, өзі бір күндердің күнінде. Бұл ретте тағы бір мәселеге мән бермеске болмас. Сахнаның сырты деген тіркесі бар. Өнерпаздың өнері ғана емес, тұтас өмірі де өнегемен өрілсе игі. Адам сахнада жүрді ме, қандай тәрбиелі болды? Сахнаның сыртына жүрді ме? Сондай тәртіпті тәрбиелі.
яғни халқы көрсету керек, адам деген осындай болу керек. Ер адамдар шаштарын бойып, сырға тағып, тағысын тағы қазақ азаматының болмысына жат әрекеттер жасап жатыр. Ал нәзік жандылардан ұятпен қоса денелеріндегі киімдерде біртіндеп жоғалып бара жатқан сияқты. Ең өкініштісі, мұндай теріс тенденция сахна төрінде жасалып жатыр. Ашық киінді деп барлық сәл иығы ашық болса да соның барлығын әңгімелеп жатады ғой. Жоқ, оған келіспеймін. Бірақ әрине, кейбір жаңағы дамыған елдердің үлгісі осындай деп майкамен немесе жаңағы қысқа шортымен шыққанды өз басым ұнатпаймын. Жалпы мәдениет саласындағы мәдениетсіздіктер бірден емес, біртіндеп пайда болды. Әсіресе эстрада деградацияға ұшырады. Сарапшылардың пікірі осыған сәйкес. Эстрада саласы енді ішіп жеуге арналып кетті да, өнерден гөрі. Сосын соңынан бала-шағаның бәрі еріп кетті. Сахнаның не екенін, шынайы, байсалды, пайымды өнердің не екенін ажырата алмай қалды. Сондықтан осыны қайтаратындай бір құрылымдар керек. Ол құрылымдар қоғамдық тараптан да, мемлекеттік тараптан да, коммерциялық тараптан да болу керек. Мәдениет және спорт министрлігі сахнадағы мәдениетсіздікке бей-жай қарап отырған жоқ. Олар егер іс тым насырға шапса, арнайы шара қабылдаймыз деп отыр. Әдеп жөнінде құқық бұзушылар біздің әрсе тарапынан көп өсетін болса, күрт өсетін болса, біз әрине бөлек заңмен әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне енгізетін болатынбыз. Тиісті жағы нормаларды. Бір ойшыл сахна әдебиеттің парламенті деген екен. Расында да сахна жалпы өнердің парламенті. Ал сол өнерде тәртіп пен тазалық, өнеге мен мәдениет салтанат құру үшін заң шығарушы орган, яғни парламенттен пәрмен керек шығар. Азамат Бейбітұлы, Тархан Әлбек, мәселе.